Менің болашақ әкем мен анашым, сүйікті ата әжем. Мен сіздердің махаббаттарыңыздан жаралған кішкентай бақытпын. Бірақ та кішкентай болсам да, үлкен қуаныш сыйлайтыныма сенімдімін. Қазір анамның құшағында жатып, әр дауысты, көңіл күйді, мейірім мен махаббатты сезе аламын. Айтпақшы, менің ұл немесе қыз екенімді ешкім, тіпті анам да білмейді. Сіздермен тезірек көріскім келіп жүргендіктен, қазір құпияны ашамын. Бірақ мен дүниеге келгенде бәріміз керемет көңіл күймен тойлаймыз деп уәде беріңіздер. Уәде ме? Жарайды, сендім. Сәлеммен, болашақ ата әжесінің Жаным, Оныс. Тас лақтырма тағдырға, жарқырап жүр. Көңіліңді қалдырма, төр сенікі. Төмендеуге хақың жоқ, ел тұрғанда артық.